Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермендер, ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіншілері Ершат Жаскелеңұлы және Нұргүл Жангелдіқызы. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Қазақстан үкіметі дағдарыстан шығатын жолды іздестіріп жатыр. Бұл жолғы бағдарламалардан пайда бар ма? Ауа райы қолайсыздығы кесірінен Орал қаласында жүздеген тұрғын үй жарықсыз қалды. Орал қаласында басты шыршаның шамы жағылды. Дағдарыстан шығудың бірден бір жолы өндірісті дамыту. Ал ұлттық банктің қарамағындағы бірыңғай жинақтау зейнетақы қорлары жекенің қолына берсе, үкімет қордағы қаражаттың қолды болмайтынына кепілдік беру керек. Бүгін парламент мәжілісінде үкіметтің дағдарысқа қарсы іс-шаралар талқыланған еді. Баяндама жасаған ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев депутаттардың сұрақтарына жауап берді. Өз баяндамасында министр осыған дейін үкіметте қабылданған дағдарысқа қарсы жоспарды тағы бір шолып шықты. Бұл елбасының Қазақстан халқына арналған жолдауындағы 5 бағыт бойынша жүзеге асатын жоспар. Экономикалық және әлеуметтік тұрақтылықты қамтитын жоспарды ұсынған үкімет дағдарысқа төтеп бере аламыз деп сендірді. 2016 жылдан бастап әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына бағаның өсуіне жол бермеу, бюджет қаражатын үнемдеу, ұлттық қор қаражатын ұтымды пайдалану, салық жүйесін қайта реформалау, жекешелендіру ауқымын кеңейту жоспары бар. Сондай-ақ үкімет мұнай бағасы барреліне 20-30 доллар болған жағдайда да тығырықтан шығатын табамыз деді. Тілші тарқатады. Қаржылық дағдарыстан шығу жолдарын талқылауда депутаттарды үкіметке өз кеңестерін ұсынды. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы қаражаттың тиімді пайдалануына, өсуіне, сақталуына кепілдік керек. Себебі 2009-14-15 жылдары девальвация орын алғанда қордағы қаражат құнсызданды. Ал өздеріңізге мәлім, ұлттық банктің басқаруындағы жинақтаушы зейнетақы қоры алдағы жылы жекеменшік компанияларға берілмек. Депутаттарды мазалап отырғаны қордағы қаражаттың құнсыздануы. Ертең сол ақшаға біздің қарапайым халық пенсия зейнеткерлікке шыққанда сол ақшаға күн көре ала ма? Міне осы жағына басты назар аударуымыз керек. Егер де ол қаражатты біз қазір банктерге беретін болсақ, немесе қаржы ұйымдарына беретін болсақ, оның өсуі өз деңгейінде болмайды. Сондықтан да менің ойымша қаржы ұйымына, банкіге беретін болсақ, ол қаражатты бірінші кезекте біз долларға айналдырып барып, оларға доллармен беріп, ал түскен пайданы халықпен халыққа беруіміз керек және салық ретінде төлеуіміз керек. Ұлттық экономика министрі бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының мәселесі алдағы қаңтар айында шешіледі деп басу айтты. Қаңтардың аяғының соңына шейін елбасы әдейі үкімет пен ұлттық банкті шақырады. Соның ішінде осы зейнетақы қорын не істеуіміз керек біз? Қай жаққа осы жылы біз қалған соңында 400 миллиард теңгені директі орнымен ұлттық банктің нотына неғылдық. Екіншісі 8 миллиардтай ақшаны біз осы қаржы министрлігі қағаздарын шығарып, соның жаңағы дефицитті финансированияға сол ақшасын жіберген тұғымыз. Сол енді қаңтардың соңынан шейін елбасының жаңағы ұлттық советінің басында соны сөйлесіп, соның шешімдерді шығарамыз. Сондай ақ мәжілісмендер еліміздегі 30 банктің жұмыс істеу тәсілін өзгерту керектігін айтты. Себебі қаржылық дағдарыс орын алғанда екінші деңгейлі банктер мемлекетке аузын ашып отырады. Банктерге қазынадан қаржы бөлінгенде доллармен беріп, доллармен қайтару қажеттігі де сөз болды. Биыл жазда 1 триллионға жуық олар қаражат алды зейнетақы қорынан, басқа да көздерден. Бірақ олар экономикаға оның әсері болған жоқ. Ал енді ұлттық қордан бөлінген 200 миллиард шағын және орта бизнесті ірі кәсіпкерлікті қолдауға, өндірісті қолдауға бөлінген ақша әлі толық игерілген жоқ. Яғни біздің мына өндіріс потенциалымыз онша даму үстінде емес. Яғни банктер қаржы ұйымдары өндіріске жұмыс істемей жатыр деген сөз. Елде әлі де кенже қалып отырған өндірісті дамытуды ұсынған депутат Сабильянов бүгінде жұмысы тиімсіз болып қалған квазимемлекеттік субъектілер жекешелендіруде оларға шығындалған қазына қаржысын қайтару жолын іздеуді ұсынды үкіметке. Осылайша мемлекет қаржы салған салалардан қайтқан қаражат аз да болса бюджетті толықтырады деген пікірде мәжілісмен. Ал қара алтынның әлемдік бағасына тәуелді отырған Қазақстан мұнай құны бүгінгіден де төмендеген жағдайда қалай күн көреміз деген сауал қойылды. Министр Досаевтың жауабынан түсінгеніміз, мұнай түрлі түсті металл өнімдерін қайта өңдеу қолға алынбақ. Часть отраслей, которая будет, она будет рассматриваться 5-6 направлений. Мұнай саласында шикізат пен экспортқа шығып жүргендерге қолдау көрсетіледі. Мұнай-газ химия саласында басымдық беріледі, ал түрлі түсті металдар қалады. Бұл орайда қайта өңдеу қолға алынбақ.
Досаевтың айтуынша, аграрлық сектор Қазақстанның экономикалық дамуында басты сала болмақ. Ол үшін үкімет агроөнеркәсіп кешеніне жаңа технология енгізу мен инфрақұрылым құру шараларына басымдық береді. Келесі жылы ауыл шаруашылық саласын субсидиялау жалғасады. Әсел Мәбдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Коммуналдықтар Орал қаласынан 14 мың текше метр қар күреп шығарды. Жексенбіден дүйсенбіге қараған түні облыс аймағында желдің екпіні артып, ақ түтек боран болған тұғын. Ауа райының тосын сыйлығы жол пайдаланушыларды әбден әбігерге түсірді. Түні бойы бар техникасы мен қызметкерлерін ақ мамық тазалауға шығарған кәсіпорын жұмысы қазірде жалғасып жатыр. 14 мыңнан аса текше метр қыс басталғалы қала сыртындағы жағалауларға шығарылған қардың мөлшері. Кешелі бері тізбектеле жол бойына шыққан қар күрегіш тұзды құм аралас қоспа сепкіш көліктердің үзіліс жасауға мұршасы жоқ дейді жол пайдаланушылар. Өзіміздің 12 песочнигіміз, 10 полевмойкамыз, 12 МТЗ КО дейміз ғой, сол жаяу жол тазалауға, алаң тазалауға, сол заезд тазалауға деген сондай техникамыз дайын болды. Мұлай сақтында және де өзіміздің бана үш бана автогрейдер дейміз ғой, үлкен сол бана зачыған кейтін істедік, жұлдызда неде селекционный да істедік. Бана 16-шы қоғам біздің ең алғашқы мақсатымыз бана қоғамдық жолдың көлігін жолын тазалау болады. Жексенбіден дүйсенбіге қараған түні облыста бұрқасын соғып, жел күшейген болатын. Солтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 15-20 метрге дейін жетті. Коммуналдықтар басты даңғылдар мен қоғамдық көлік жолдарын орталық алаңды ғана аршып үлгеріпті. Бір түнін ұйқысыз өткізген коммуналдықтар бүгінгі таңда 300 мың текше метр қарды қала сыртына шығарып үлгеріпті. Олардың құзырындағы 60-қа тарта техника жетпеген жағдайда жалға аламыз деп мәлімдеуде. Жаяу жүргінші жолдарын қол күрекпен тазалауға 300-ге тарта адам күші тартылған. Колонна түнде екі жақты Зачаганский жұлдызды түгелдей қосып алдық. Енді міне өзіңіз байқағандай, екінші жаққа біздің бағанағы Кутикова, Мамедова көшесі, сосын ана Датық көшесіне сол жаққа бізге машина 7 единица шығып кетті, соңынан 2 песочнигімен. Енді мына М1 дейміз, бұл қалай шығады? Алмазова мен Тайманова мен Зачаган кентіне шығады. Тоже 6 машина, соңынан 2 песочник құм шашқыз. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдай департаменті Орал қаласында алдағы күндері де осындай ауа райы сақталып, желдің екпіні 18 метрге дейін жетуі ықтимал екендігін ескертіп отыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Ал осындай қолайсыз ауа райының кесірінен Орал қаласында жүздеген тұрғын үй жарықсыз қалды. Қазіргі кезде орын алған жайтты жою мақсатында 11 ашық жұмыс жасап жатыр. Айта кетейік, облыс орталығында әрқайсының ұзындығы 10-15 шақырым болатын 22 желі істен шыққан. Бұдан өзге қалаға таяу ауылдарда электр жарығынан ажырап қалған. Апаттың көзі 28 желтоқсан күні көз қарайғанша жойылып қалпа келтірілуі тиіс. Батыс Қазақстан электр тораптарын таратушы компаниясы акционерлік қоғамының қалалық филиалы осылай деп уәде берді. Ночью был сильный ветер, метель, поэтому... Кеше түнде қатты жел тұрып боран болды. Салдарының көп желілерде жарық өшіп қалды. 22 әуе желісінде апат тіркелді. Қазір барлығын жойып қалыпқа келтіріп жатырмыз. Қаланың шет жағындағы Круглозерный, Зашаған, Борлытау ауылдары мен қала орталығындағы екінші жұмысшы Ремзауыт солтүстік шығыс аудандарында да жарық айырылды. Сондай-ақ Мичурин ауылының Жамбыл ауылда электр жарығынсыз қалды. Бүгін облыстық мәслихаттың үлкен залында Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасы ағымдағы жылы өңірімізде атқарылған жұмыстарын қорытындылап, медицина саласына еңбегі сіңген ақ халатты абзал жандар арнайы мемлекеттік наградалармен марапатталды. Сондай-ақ салтанатты шара барысында басқарма басшысы Хамидолла Ерменовтің баяндамасы тыңдалып, алдағы жылға арналған жоспарлар пысықталды. Толығырақ тілші бейнематериалында. Салтанатты жиынды ашқан облыс әкімінің орынбасары Бақтияр Мәкен салада елеулі табыстарға қол жеткізілгенін атап өтіп, жаңа жылда да осы қарқыннан таймауға тілектестігін білдірді. Ал басқарма басшысы Хамидолла Ерменов денсаулық сақтау саласында соңғы кезде атқарылған жұмыстарға, алда тұрған мақсат міндеттерге тоқталды. Ең бастысы, соңғы жылдары онкологиялық ауруларға шалдыққандардың саны төмендеп, жаңа технологиялар сатып алынды. Қандай да бір қатерлі дерттер болмақтанды, біз осы алтын уақыттың кезеңінде әрбір азаматтардың қайбір медицина саласында болсын өздерінің жасап атқан жұмыстарының бәрінде үлкен жетістіктер бар. Соның ішіндегі ең бір болып табылатыны жіті инсульт ауруларының халықаралық стандартқа сәйкес емдеу мақсатында. Біз әрдайым айтамыз, себебі біздің осы инсульт орталығының ашылғаннан бері біраз
үлкен жақсы-жақсы нәтижелер бар деп айтуға болады. Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасының мәлімдегеніндей, саламатты Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы бойынша 2015-2015 жылдарға бағытталған қаражат көлемі 12,7 миллиард теңгені құраған. Бұл өңірдің денсаулық сақтау жүйесін қаржыландырудың 13,5%. Соңғы 5 жылда облыста 24 денсаулық сақтау нысаны пайдалануға берілді, оның 17-сі ауылда. Бұнымен қоса 9-шы шағын ауданда 300 төсек орынды қалалық көпбейінді аурухананың құрылысы жалғасып жатыр. Батыс Қазақстан облысының денсаулық сақтау басқармасы 2011-2015 жылдар арасында Саламат Қазақстан мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыру барысында маңызды жұмыстар атқарып, оның нәтижесіне аяқтап келді. Осы жылдар ішінде мемлекеттік бағдарламаны дамытуға бөлінген қаржы көлемі барлығы 12,7 миллиард теңге құрады. Соның ішінде республикалық бюджет шеңберінде 12,4 миллиард теңге, жергілікті бюджет қаржысынан 0,3 миллиард теңге. Алғашқы медициналық санитарлық көмекті қаржыландырудың жалпы көлемінде 23,2%-ға дейін артты. Саламатты Қазақстан бағдарламасы жүзеге асыру кезінде облыста халық саны 631,3 мың адамға дейін артып, жалпы өлім-жітім 11%-ға төмендеген. Ал сәбилердің туу көрсеткіші 5,8%-ға өсті. Қазақстанда 2017 жылдан әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі кезең-кезеңмен енгізіледі. Бұл дегеніміз енді әркім өзінің жинақтаған қаражатына ем алып, медицина сапасы артпақ. Халыққа қолжетімділігін әрде қарай арттыру мақсатында осы жылдарға мына оларға мына сенім телефон дегендей сияқты колл-центр арқылы кеңес беру, қарым-қатынасты әрі қарай ұлғайту, соның міндетін уақытында, мезгілінде халыққа медициналық көмек көрсетуге жағдай жасау деген осы соңғы жыл сондай жұмыстармен айналысу болды. Шара соңында басқарма басшысы Хамидолла Ерменов денсаулық сақтау саласында өзіндік үлесін қосқан азаматтарды арнайы мемлекеттік наградалармен марапаттаған болатын. Саидбасар Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК-42 телеарнасы. Ағымдағы жылы өлкеміздегі тас жолдарда көлік құралдарын мас күйінде басқарған 2000-нан астам жүргізушілерге хаттама толтырылды. Бұл тізімде тіптен жолаушы тасымалымен айналысатын қызметкерлер де анықталып отыр. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы Ішкі істер департаментінің баспасөз қызметкерлері мәлімдеуде. Өзінің ғана емес, өзгенің де өміріне қауіп төндіруге жүрексінбейтіндер санын көбіне мереке кездерінде көбейетіні хақ. Біздің арна тілшілері көлік тізгінін мас күйінде басқаруға үйренбеген күресу шараларын зерделеп қайтты. Негізінен мас күйінде көлік жүргізу қасақана жасалған қылмыспен тең десе қателеспегеніміз болар. Тәжірибеге сәйкес көптеген адам өліммен тіркелген жол апаттарында темір тұлпарды мас күйінде басқарғандар кінәлі болып табылады. Соңғы 3 жылда жол ережелеріне көптеген өзгерістер енгізіліп, жаза қатаңдатылғанына қарамастан бұндай тұлғалардың саны сейілер емес. Көлік құралдарын алкогольдік, есірткі және уытты заттарға мас күй жағдайында басқарған тұлғаларды қылмыстық жауапкершілікке тартылуы қарастырылған. Осыған сәйкес аталған бап бойынша 128 тұлға жауапкершілікке тартылды. Әкімшілік полиция қызметкерлері облыс тұрғындарына көлік рөліне мас күйі жағдайында отырып, жол үстінде көлікті ұқыпсыз жүргізетін адамдар туралы хабарлауды сұрайды. 2015 жылы ішімдікке сылқия тойып көлік басқарған 2352 адам ұсталса, 121-і есірткіге мас күйінде құрықталды. Нәтижесінде Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 608-ші бабы бойынша 1802 тұлға көлік құралдарын басқару құқығынан айырылды. 273-і қамауға алынды. Ал енді шаһарымыздағы ахуалға келетін болсақ, жаңа жыл қарсаңында жолаушылардың, азаматтардың бірі ұзақ жолға шығады, бірі өзге қалаларға тума-туыстарына қыдырып барады, енді бірі шалғайдағы ата-анасына, ағайын жұртына, ауыл жаққа барады. Осындай сәттерде мас күйде жауапты қимыл жасамай, жол қауіпсіздігіне қатер төндіретін оқиғалардан сақтануын сұраймыз. Мас күйінде алкоголь ішімдігін ішіп алып рөлге отырған тұлғалар анықталып, 2403-тей хаттама толтырылды. Яғни әкімшілік құқық бұзғандар хаттама толтырылды. Баршаңызға да белгілі, алда көптен күткен жаңа жыл мерекесі таяп қалды. Осыған орай өлкеміздегі әкімшілік полиция қызметкерлері күшейген режимде жұмыс жасамақ. Сондықтан да қала тұрғындарына айтарым, жаңа жылда көлік тізгінін мас күйінде басқарған жүргізушіні көрсеңіз, міндетті түрде полиция қызметкерлеріне хабарласқаныңыз жөн. Бәлкім соның арқасында сіз біреудің өмірін сақтап қалуыңыз мүмкін. Саидбасар Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК-42 телеарнасы. Жаңа жылдық мерекелерде жедел жәрдем қызметіне қосымша көліктер шығарылады. Сондай ақ адам аяғы жиі жүретін аймақтарда дәрігерлермен патрульдік кезекшілік ұйымдастырылатын болады. Арна тілшілері ақ халаттылардың мейрам күні қандай тәртіппен жұмыс жасайтынын біліп қайтты. Толығырақ алдағы бейнематериалда.
Жыл сайынғы тәжірибе көрсеткенде жаңа жыл мерекесінде жедел жәрдем қызметі қауырт жұмыс тәртібіне көшеді. Қоңыраулар саны күрт артып, шақыртулар екі есеге дейін көбейе түседі. Осы жағдайды ескерген ақ халаттылар биыл алдын ала қамдануға кіріскен. В праздничные дни и вечерние часы. Мереке күндері бізде кешкі уақытта қосымша жасақтар шығады. Жаңа жыл кешінде де осы қарқынмен жұмыс жасайтын боламыз. Адам аяғы көп шоғырланатын жерлерде, үлкен жолдардың қиылыстарында, орталық алаңдарда патрульдік бригадамыз жұмыс жасайды. Ондағы мақсат көше бойында жарақат алған адамдарды анықтап, дер кезінде медициналық көмек көрсету. Жедел жәрдем стансасында жалпы саны 22 жасақ жұмыс жасайды. Бір жасақ 10 мың адамға қызмет көрсетуге қауқарлы деп есептесек, жетіспеушілік анық аңғарылып отыр. Жедел жәрдем көліктері бүгінде мынадай автоматтандырылған жүйе арқылы басқарылады. Оның көмегімен қай көліктің қай жерде, қандай мекенжайдағы шақыртуға бара жатқандығын және қоңырау түскен мекенжайға қайсысының жақын екендігін лезде анықтауға болады. Осы жылы 5-6 күн ілгері басталған еңбек ұжымдарының мерекелік кештері әзірге әбігерсіз өтіп жатыр, дейді дәрігерлер. Жалпы түрлі жарақаттар мен улану жағдайлары 31-нен кейін, яғни 2-3 демалыс күні тіркелетін көрінеді. Бізде жаңа жылдың уақытында өте көп шақыртулар көп болады, әсіресе жарақаттар көп болады. Көшеде петардалар атады ғой, атқыштардан көп жарақаттар болады. Біз енді жаңа жыл күні 31 күні өте көп болады. Шақыртулар көп түседі. Әртүрлі шақыртулар болады. Арақ ішкендер болады. Көшеде кісілер көп болады. Тонып қалған кісілер көп болады, шақыртулар. Мейрамды тойлау кезінде балалардың зардап шегуі де жиі орын алады. Сондықтан отшашулар мен түрлі атқыш заттарды, алуан түсті шамдарды олардың өз еркімен пайдалануына тыйым салып, мейлінше абай болғандығыңыз жөн. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы. Орал қаласында басты шыршаның шамы жағылды. Жыл сайынғы дәстүр бойынша жаңа жылдың басты нышаны жасыл шыршаның шамын қала әкімі Алтай Сидырұлы сиқырлы таяқшасымен іске қосты. Жиналғандар орталық алаңда мерекелік ән жыр айтып шыршаны айнала би биледі. Толығырақ тілші тарқатады. Қала орталығындағы басты шыршаның шамын жағуға ата-аналар балаларын ілестіре келген. Бұл сиқырлы сәт бүлдіршіндерге ерекше көңіл күй сыйлайды, дейді көңілдері көтеріңкі көпшілік. Мерекелік думанды көптен күткен ақ мамықтың жауы үстей түсті. Құрметті жүрлестер, жаңа жылыңызбен құттықтаймын. Енді бізде енді қазақтарда осындай нәрсе бар ғой, қар жауса ол нұр жауып жатыр. Мына жыл тек қана жақсылыға келсін, бақытқа келсін жаңа жылыңызбен. Басты шыршаның шамын шаһар басшысы Алтай Көлгіновтің өзі жақты. Артынан бүлдіршіндер мен ересектер қол ұстасып айнала шырша әнін шырқады. Қаланың ең басты шыршасын шамын жағуға бас қостық. Қала тұрғындары келді. Жыл соңында қорытындыладық атқарған жұмысты. Енді жаңа жыл есігін ашқалы тұр. Үстіміздегі жыл көптеген жұмыс атқарылды. Әрине, өзіндік қиындықтар да болды, бірақ онсыз өмір болмайды. Бірақ жетістігіміз мол болды. Түрлі ертегі кейіпкерлерімен аяз ата, ақшақарлар кешке қатысқандарға ерекше әсер сыйлады. 2015 жыл өте сондай табысты, берекесі, мерекелі өте керемет жыл болды. Біздер қойған мақсатымызға бәріміз жетіп жатырмыз. Енді алдағы 2016 жыл, мешін жылы, одан да үлкен белестер, одан да көптеген жетістіктерге жетуге септігін тигізеді деп ойлаймын. Барлық қала тұрғындарын жаңа жылыңызбен құттықтаймыз. Барлығыңызға жаңа жыл, жаңа табыстар әкелсін. Жаңа жыл құтты болсын. Түрлі түсті шамдары самаладай жанып, алыстан көздің жауын алған шырша жанында қала әкімі өткен жылды қорытындылап, жаңа жылдың жоспарымен бөлісті. Тәуелсіздік алғалы бері ширек ғасыр өтті. Сондықтан жоспарымыз көп. Үйлер нұры жол бағдарламасы бойынша бой көтереді. Жолдарымыз күрделі жөндеуден өтеді. Нақты жоспарымыз бар. Бекіткен бюджетіміз бар. Инженерлік желілерді жаңартылатын болады. Әлеуметтік нысандар ашылады. Сонымен қатар мұқтаж адамдарға қолдау көрсетілетін болады. Биылғы жыл біз үшін мерейтойға толы болса, 2016 жылы тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы кең көлемде аталып өтілмек. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК 42, телеарнасы.
Жаңа жыл мерекесі қарсаңында айғымағымыздың Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облыстық филиалы әртүрлі жағдай мен тағдыр сыңына тап болған мүмкіндігі шектеулі жандар мен әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар, сондай-ақ көпбалалы аналарды өз кеңсесінде қабылдап, әлеуметтік қолдаудың бір шеті саналған жаңашылдық тәттілерді сыйға тартты. Ақбота Болатқызы толығырақ тарқатып берсін. Көмекке зәру азаматтарды қоғамнан аластатпай, барынша мерім шапағатын аямай төгіп келе жатырған Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облыс филиалы жаңа жыл мерекесі қарсаңында әртүрлі жағдай мен тағдыр сынына тап болған мүмкіндігі шектеулі жандар мен әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар, сондай-ақ көпбалалы аналарға арнап ақ дастархан жайып, жаңа жылдық тәттілерін де арнаған болатын. Сонымен бірге жиын аясына келген кішкентай бүлдіршіндер Серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ұсынған жаңа жыл шыршасына қатысып мерекелік бағдарламаны тамашалады. Қазір енді барымызша сол енді жаңа жылдық мерамды балдар көрді, біздің бір сыйлықтарымыз бар еді, соны тапсыруға рұқсат етіңіз. Қоғамызда көмекке мұқтаж азаматтарға қаржылай және әлеуметтік жағынан көмек көрсетуді дәстүрге айналдырған Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облыс филиалы мен Серік өндірістік жабдықтау кәсіпорны жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мерім шапағатқа толы игі бастамалары көпке үлгі дерсің. Шынын айтқанда Дильназ да домбырамен айта алады, бүгін алып келмеген екен, бірақ та өзінің несін алып келіп өлеңін айтты ғой. Өте жақсы домбыра ойнайды, біздің осы телеканал түсіріп, біздерде көрсеткен ел, тағы да өте қуаныштымыз дейміз. Жақсы оқыңыз. Сіздерге енді деген, осы жаңа жыл деген жақсыға келсін. Ал енді сізге алда осы жолыңыз деген ақ жол болсын. Рахмет. Атыңыз деген өзіңізге сай осы қамқор болыңыз, қайда жүрсеңіз де. Мерекелік кездесуде партия атынан жолданған түрлі талап тілектерге іске жауаптылар жағдайды саралап, кейінгі уақытта бақылауға алынған мәселелер шешімін табатынына сенім білдірді. Ақбота Болатқызы, Дәурен Тимбеев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Бизнес IQ-да жаңа жыл. Қаламыздағы сапалы білім беретін ағылшын тілі орталықтарының бірі Бизнес IQ-да жаңа жыл қарсаңында мерекелік форматтағы танымдық сабақтар өткізілуде. Ағылшын тілін үйретумен қатар өз оқушыларын шетел тарихымен сусындатып отырған білім ордасында арна тілшісі де болып қайтты. Толығырақ сюжеттен көріңіз. Жаңа жылда барлық бүлдіршіннің ғажайыптарды күтетіні анық. Осы орайда Бизнес IQ ағылшын тілі орталығы жұма күнгі Speaking Club сабақтарын жаңа жыл тақырыбына арнаған болатын. Мұнда тіл мамандары өз оқушыларын танымы мен тәрбиесі мол білім нәрімен сусындатуға бар күшін салды. Біз Бизнес IQ-да жаңа жылды қарсы алып жатырмыз. Баршаңызға келер жылда денсаулық, жаңа табыстар, сәттіліктер тілейміз. Білімге деген құштарлықтарыңыз ортаймасын. We should have bright new year. We should be happy and fair. We should be also lucky and so funny as monkey. Мерекеге орталықтың оқушылары костюм мен маскаларында ала келген, ал сабақ барысында қызықты деректер айтылып, тарих толғауынан да сыр шертілді. Мен ағылшынға келуімге бір жылдай болды. Мен осы ағылшынның балаларына жаңа жылмен деп айтқым келеді. Мен ағылшын орталығына күзден бастап келемін. Барлық балаларға жаңа жылмен құттықтаймын. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh my fine rooster ride is in our way. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh my fine rooster ride is in our way. Hey! Бұл сабақ оқушыларды қуанышқа кенелтіп, оларға мерекелік көңіл күй тарту етті. Гүлнұр Беркенова, Махамбет Консултанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Өлкеміздегі маңдайалды дүкендерінің бірі Мечта сауда орталығы танымал электронды және тұрмыстық техника дүкені қала тұрғындарына саттықтағы техникаларға жаңа жылдық жеңілдіктер жариялайды. Сан алуан түрлі заманауи техниканың ордасы Мечта сауда орталығы қала тұрғындарын тағатсыздана күтуде. Сіз бұл сауда ордасынан кез келген тұрмысқа қажетті тауарды таба аласыз. Толығырақ тілші бейнематериалында. Мечта дүкенінде 7000-ға жуық тауардың мол таңдауы бар. Аса жұқа экранды теледидарлар мен ұялы телефондардан бастап, тоңасқыш, салқындатқыш және заманауи талаптарға сай әртүрлі тұрмысқа қажетті техникаларды қала тұрғындарына қол жетімді қылу мақсатында Мечта сауда орталығы үнемі түрлі жеңілдіктер мен қолайлы шарттар жасап келеді. Ол үшін тек Мечта дүкеніне келсеңіз болғаны. Уважаемые жители и гости нашего города, магазин Мечта. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, жаңа жыл барлық армандар орындалатын мезгіл болғандықтан Мечта
дүкені барлық техникалармен, басқа да тұрмысқа қажетті тауарларға тамаша, өте тиімді шарттар жасап, жеңілдіктер жариялауда. Егер сіз бізден 40 мың теңгеден жоғары тұратын Samsung маркалы теледидар сатып алсаңыз, бірден Астана қаласында ұтыс ойына тігілген 3 пәтердің иесі атануыңызға мол мүмкіндігіңіз бар. Келіңіздер, біз сіздер тағатсыздана күтудеміз. Бізде барлық өнімдер өте сапалы. Естеріңізге саламыз, білікті мамандар сіздің қалаған техникаңызды қолжетімді бағамен ұсынуға көмектеседі. Мекенжайы Сырымдатов көшесі 11, Мечта сауда орталығында армандар орындалады. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағай, астарлы ақиқаттарыңыз болса, біздің телеарнамызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау, аман болайық.